Бүгін, яғни қаңтардың 9 күні Астана уақытымен түнгі 12-де орталық сайлау комиссиясында шетелдік байқаушыларды тіркеу мерзімі аяқталады. Қазіргі уақытқа келіп түскен мәліметтер бойынша Қазақстан Республикасы Сыртқы істер министрлігінің ұсынуы бойынша 789 халықаралық байқаушы аккредитациядан өткен. Бұл жөнінде бүгін орталық сайлау комиссиясының отырысында мәлім болды. Бүгін сондай-ақ комиссия мүшелері сайлауға түсіп жатқан саяси партиялар арасында пікірсайыс өткізу туралы қаулы қабылдап, оның регламентін бекітті. Саяси пікірсайыс қаңтар айының 12-сінде өтетін болды. Регламентте пікірсайыс барысында жеке басты қаралауға, Қазақстан Республикасының конституциясы мен заңдарына қайшы дүниелерді насихаттауына жол берілмейді деп атап көрсетілген. Пікірсайысқа партиялық тізімден ұсынған әрбір саяси партиядан бір-бір өкілден шақырылады. Саяси пікірсайыстың тақырыптары экономика еліміздің жетістігінің негізі. Бірінші тақырып, екінші тақырып Қазақстанда адамзаттық капиталды дамыту. Пікірсайыстың форматы негізінен осыдан бұрынғы парламент сайлауларында өткізілген тәртіпте негізінен қалдырылып отыр.